Қазақша мақал-мәтелдер. Еркекке жүрек керек, әйелге тірек керек. Әйел болмаса, еркек есінен, еркек болмаса, әйел ажарынан айырылады. Әйел 40-қа келгенше өңін бермесе, қасиет. Еркек 40-қа келгенше есі кірмесе, қасірет. Еркекке тіс те керек, іс те керек, білек те керек, жүрек те керек. Істі талқылағыңыз келсе, ер адамға, жүзеге асырғыңыз келсе, әйел адамға барыңыз. Еркекті бұзатын екі құмарлық: арақ пен әйел. Еркектер зорығып өлетін ауыр жұмыстарды бүгіндері қыңқ деместен әйелдер атқарып жүр. Оның сыртында үй тіршілігін істейді, бала өсіреді, кәрі ата-енелерін күтеді. Әр нағыз еркекте ойнағысы келетін жасырын бала болады. Олардан баланы тауып алыңыздар, әйелдер. Еркектің көркі ақылында. Әйел қанша сұлу болса, сонша адал болуы керек. Өйткені оның сұлулықтан көрер кесірін адалдық қана жеңе алады. Әйел ашуланса жеңіледі, еркелесе жеңеді. Қазақ әйелі аз ғана жәрдем бергеніңді ұмытпайды. Тезірек еселеп қайтаруға тырысады. Ерте заманда қазақ ішінде қылмыс жасаған әйел заты үшін жазаның ең үлкені оның бұрымын кесу болған екен. Совет өкіметі орнағалы бері әйелдер өзін өзі жазалап келе жатыр. Әйел адам гүлмен тең. Әйел шынымен жылап алса, ажарланып кетеді. Не іске де әйел араласса, бәрі жақсы аяқталатынына сенімдімін. Әйел әлемді басқаратынын түсіндім. Осқынсыз әйел болмайды, еріншек әйел болады.
Барлық әйел сұлу болып тумайды. Ал 30 жасқа дейін әдеміленбесе, оның жай ғана ақымақ болғаны. Мен бүкіл әлем әйелдері үшін киім тігіп шығардым. Ал олар келіп жалаңаш жүруге тырысады. Әйелдер үшін киініп өзара бәсекелес дейді. Ол рас. Бірақ егер жер бетінде ер адамдар болмаса, олар тіпті киінбес еді. Әйел ердің тәңірі, жарата да алады, сүйдіре де алады, күйдіре де алады. Мәдениеттілігің мәртебелі әйеліңе қалай қарайтыныңмен өлшенеді. Табиғат әйелге былай дейді: қолыңнан келсе, сұлу бол. Қаласаң дана бол, ал саналы ақылды болуға міндеттісің. Әйел мен еркек арасында достық болмайды, көңілдестік болмаса. Мінсіз күйеу, мінсіз әйелім бар деп есептейтін еркек. Үй үшін жаман әйел тұмандатар, домалап әрбір жерде құмандатар. Тазалық бұл әйелде болмаған соң, күнәға жігіт адам сонда батар. Жер бетіндегі ең нәзік дүние әйелдің махаббаты. Бір қателік, жағымсыз сөз, қату қабақ, бітті. Сезімнің күлі көкке ұшқаны. Ешкісі семіз, қойы арық, мал сорлысы. Топырағы сортаң, суы ащы, жер сорлысы. Әйелі семіз, ері арық, ел сорлысы. Жұмыссыз еркек жүн жүр. Еркек қанша тақуа болып, иманды үйге алып келсе де, әйел долы болса, есіктен кіргізбейді. Әйел қанша сұлу болса, сонша адал болуы керек. Өйткені оның сұлулықтан көрер кесірін адалдық қана жеңе алады. Жақсы әйел теңі жоқ жолдас, түбі жоқ сырлас. Инабатты болса әйел, өнегелі болса бала көрікті. Жақсы әйел ырыс, жаман әйел ұрыс.
Үйді 40 еркек толтыра алмайды. Бір әйел толтырады. Жақсы қатын жаман еркекті адам етеді. Ердің асылы күшінен білінеді, әйелдің асылы ісінен білінеді. Ақылды әйел күйеуінің ойнап айтқанын ойлап талдайды. Ерге жаққан қатын елге де жағады. Жақсы әйел жарының жақсылығын асырар, жамандығын жасырар. Салақ қатынның үйінен сабақты ине табылмас. Жаман әйел төсегінен белгілі, жаман жігіт есебінен белгілі. Жаман ерден жайдағым жақсы, жаман әйелден бойдағым жақсы. Жақсы әйел жарты иманың. Ұятсыз әйел тұзсыз ас секілді. Әйелдің абыройы дақ түспеген ары. Бірінші әйел шекер, екінші әйел бекер. Әйел азған елдің ертеңі жоқ. Әйел ашуланса, екі көзіне әлі келеді. Екі әйел басы қосылса, үшінші әйелдің соры. Әйелдің күші жоқ, айласы көп. Олақ қатын оймақшыл, салақ қатын сауықшыл. Долы қатын жылауық, сұғанақ қатын сұрауық. Әйелдің шашы ұзын, ақылы қысқа. Қатын бастаған көш оңбас. Жаман әйел байына жалғыз атын сойғызар. Жақсы әйел жолдасын жоқтан құрап тойғызар. Байсыз әйел үйде тұрмас, баусыз оймақ қолда тұрмас.
жыртақай жігітке жыртақай әйел кез болар. Елді қорғайтын ерлер, ерлерді тәрбиелейтін әйелдер. Қатын ашуланса қазан қайнатар. Жақсы әйел ері ұялар іс қылмайды. Жетесіз әйел ер қадірін білмес. Жақсы әйел жігіттің жақсы қылар жаманын, ұшқыр қылар шабанын. Жаман әйел жігіттің тайдырады табанын, тар қылады заманын. Атың жаман болса сатып құтыларсың, әйелің жаман болса қайтып құтыларсың.